Hi, I am Ashir Abdurrahman, a second-year medical student, and with me is Marjan. Today in pharmacology, we will discuss a case about NSAIDs and see how ibuprofen overuse can lead to the heart attack. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Өзбек Маржан. Мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жалпы медицина факультеті ЖМ 2002 студенті болып табыламын. Бүгін біз Ашыр екеуміз фармакология пәні бойынша қабынуға қарсы стероидты емес препараттарға байланысты кейсті талқылайтын боламыз және ибупрофенді шамадан тыс қолдану инфарктқа қалай әкелетінін түсіндіреміз. So today we have a pharmacology case study. John, a 68-year-old man, arrives at the clinic with a prescription for ibuprofen 600 mg 3 times daily. He explains that he had been feeling discomfort and tenderness in his knee for several months and that his physician had just diagnosed him with osteoarthritis of the knee. When you look over his profile, you find that his current medications include metoprolol, lisinoprolol, and atorvastatin. When you inquire about his medical history, you learn that he had a myocardial infarction around 4 years ago. Жалпы біздің кейсіміз бойынша Джон есімді азамат, ол кісінің жасы 68 жаста, дәріханаға күніне 3 рет 600 мг-нан ибупрофеннің рецептісімен келді. Ол бірнеше ай бойы тізесіндегі ыңғайсыздыққа және ауырсыну сезімдеріне шағымданған және оның дәрігері жақын арада ғана оның остеоартриті диагнозын қойған екен. Оның профилін қараған кезде оның дәл қазіргі уақытта қабылдап жүрген дәрілер ретінде метопролол, лизинаприл және аторвастатин дәрілерінің препараттарына кіретінін байқадық. Және оның ауру тарихын сұраған кезде Джонда шамамен 4 жыл бұрын миокард инфаркті болғанын білдік. So we conclude that the patient is having misuse of NSAID, ibuprofen. So the patient's medication profile suggests a history of cardiovascular disease. Studies examining the use of non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs, in post-myocardial infarction patients have found that NSAIDs, including ibuprofen, are associated with an increased risk of all-cause mortality, coronary death, and myocardial infarction for at least 5 years after the index event. Consequently, the pharmacist should consider recommending an alternative therapeutic option for Jane's osteoarthritis. Науқастың дәрілік профилін қараған кезде науқаста жүрек қан тамырлары аурулары бар екенін байқадық. Стероидты емес қабынуға қарсы препараттар науқастарда стероидты емес қабынуға қарсы препараттарды қолдану бойынша зерттеулерге сәйкес жүрек қан тамыр жүйесінде аурулары бар және кем дегенде 5 жыл бұрын миокард инфарктісін алған адамдарда басқа себептерге қарағанда өлімнің ықтималдығы жоғары екенін көрсетеді. Нәтижесінде фармацевт Джонға остеоартритіне альтернативті емдеу нұсқасын тағайындауды қарастыруы керек. So now we see the mechanism of action of ibuprofen. So ibuprofen is a non-steroidal anti-inflammatory drug that competitively binds to the cyclooxygenase 1 or COX-1 and prevents the conversion of arachidonic acid into PGH or prostaglandin H2, which leads to the side effects which are associated with the inhibition of the COX-1 enzyme. So on the other hand, ibuprofen also competitively binds to cyclooxygenase 2 or COX-2 and stops the conversion of arachidonic acid into the pro-inflammatory prostaglandins, which leads to the reduction of the pain, fever, and inflammation. Ибупрофен бізде стероидты емес қабынуға қарсы препарат болып табылады. Ол циклооксигеназа 1, яғни ЦОП1-ді бірмен бәсекелес байланысу арқылы арахидон қышқылының простагландин H немесе простагландин H2-ге айналуын болдырмайды. Нәтижесінде ЦОП1, яғни циклооксигеназа 1 тежелуімен байланысты жанама әсерлер пайда болады. Сонымен қатар ибупрофен бізде циклооксигеназа 2, яғни ЦОП2-мен бәсекелес байланысуға қабілетті болып келеді және ол арахидон қышқылының қабынуға қарсы простагландиндерге айналуын тежейді. So ibuprofen and heart attack. Studies shows the use of common pain relievers could put you in an increased risk for a heart attack. Using drugs like ibuprofen for as little as a week could increase your risk. Ибупрофен және жүрек стамасына байланысты зерттеулер бізде қарапайым ауруды басатын дәрілерді қолдану инфаркт қаупін арттыратынын көрсетеді. Ибупрофен сияқты препараттарды 1 апта бойы қолдану жүрек стамасының ықтималдылығын арттыруы мүмкін. So how NSAIDs harm the heart?
NSAIDs pose the risk to the cardiovascular system for two main reasons. First, they change the levels of substances in the blood that make clots more likely. A blood clot can block a narrowed artery in the heart, triggering a heart attack. Secondly, the NSAIDs change the blood flow in the kidneys, causing the body to retain more salt and water. That causes the blood pressure to rise and increase, which also boosts the risk of different kinds of strokes. High blood pressure also makes people more prone to arterial fibrillation, which is a rapid quivering motion of the heart's upper chambers. Қабынуға қарсы стероидты препараттар бізде қалай жүрек ұстамасына әсер ететініне байланысты сұрақ, негізгі сұрақ болып табылады. Қабынуға қарсы стероидты емес препараттар негізгі екі себеп бойынша бізге жүректің ұстамасына алып келуі мүмкін. Оның біріншісі, олар қанның құрамын өзгертеді. Яғни қанның құрамын өзгерту арқылы тромбтың түзілу ықтималдылығы жоғарылатады. Бұл тромбтар көбіне мысалға жүректің коронарлық артерияларына түзілуі мүмкін. Нәтижесінде жүректің коронарлық артериясындағы түзілген тромб жүректің ұстамасына алып келеді. Екінші себебі бізде қабынуға қарсы стероидтық емес препараттар бүйректегі қан ағымын өзгертеді. Бүйректегі қан ағымы өзгерген кезде бізде натрий мен судың ұсталуы жоғарылайды. Натрий мен судың ұсталуы жоғарылаған кезде артериялық қан қысымы жоғарылайды. Артериялық қан қысымы жоғарылауының нәтижесінде жүректе әртүрлі аритмия немесе фибрилляция сияқты процестер туындайды. So the researchers pooled data from the 4 trials to study almost 450,000 patients. So the risk of the heart attack after taking common painkillers like ibuprofen and naproxen, also known as NSAIDs, for as little as 1 week increased by about 20 to 50%. The risk was greater at higher dose. Жалпы жаңа айтып өткен жүрек ұстамасы мен ибупрофеннің өзара әсері бойынша зерттеулер жүргізілген. Осындай 4 түрлі зерттеуді өзара қосқан кезде жалпы 450 мың пациент шыққан болатын. Осы пациенттердің барлығын зерттеген кезде қабынуға қарсы стероидты емес препараттар құрамына кіретін ибупрофен немесе напроксен сияқты қарапайым ауырсынуды басатын дәрілерді қабылдағаннан кейін жүрек ұстамасының қаупі бір апта ішінде шамамен 20-50%-ға артқан екен. Ал оларды өте жоғары дозада қолданған кезде қауіп бұдан да жоғары болған екен. The Cleveland Clinic cardiologist Dr. Steve Nissen has studied the link between the heart disease and NSAIDs. So he says that the risk has to be balanced between the benefit and the pain relief. Now let's see what Dr. Steve Nissen says about this. Allowing people to suffer from pain is also not always acceptable. And so we try to work with our patients and we try to find the best pathway to relieving their pain without causing them to have a second heart. Бұл жерде бізде Кливленд клиникасының кардиологы доктор Стив Ниssen жүрек аурулары мен қабынуға қарсы стероидты емес препараттарды қолдану арасындағы байланысты зерттеген екен. Оның айтуынша жүрек ұстамасының ықтималдылығы ауырсынуды басудың пайдасымен теңестірілуі керек екен. Және ол кісі айтады, адамдардың ауырсынуына жол беру әрқашан қолайлы емес. Сондықтан біз пациенттермен тығыз байланыстамыз және оларда тағы да жүрек ұстамасын туғызбайтындай олардың ауырсынуын жеңілдетудің ең жақсы жолын табуға тырысамыз дейді. So a new study which is published in the European Heart Journal reports taking over-the-counter ibuprofen drug is associated with a 31% increased risk of heart attack because it can cause a hike in the blood pressure and clots. Ал Еуропалық кардиология журналында жарияланған жаңа зерттеу ибупрофенді рецептсіз қабылдау инфаркт қаупін 31%-ға артуына әкелетінін жариялады. Себебі бұл қан қысымының көтерілуіне және қан ұйғыштардың пайда болуына әкелуі мүмкін. So now we see Dr. Patrick McBride, which is Associate Director of the Preventive Cardiology of University of Wisconsin Hospital. Dr. Patrick McBride, the Associate Director of Preventative Cardiology at University of Wisconsin Hospital, says it's older people or individuals at risk of heart disease that need to lay off the medicine. For a younger person, taking them periodically, like for a knee injury or for a headache, as long as people took them 1 or 2 times per month, it wouldn't be as serious a risk. Бұл жерде Висконсин университеті ауруханасының профилактикалық кардиология бөлімінің директорының орынбасары доктор Патрик Макбрайд 2 жастағы адамдар немесе жүрек ауруы бар немесе қаупі бар адамдар дәрі қабылдауды тоқтатуы керек дейді. Ол кісінің айтуы бойынша оларды үнемі емес, әр кезде қабылдайтын жас адам үшін, мысалы тізе жарақаты кезінде, бас аурулары кезінде, егер адамдар оларды айына 1 рет немесе 2 рет қана пайдаланатын болса, бұл үлкен қауіпті төндірмейтінін айтуда. So we conclude that there is probably some risk for everybody of heart attack by taking ibuprofen, but the absolute degree of the risk is much higher for the people that have heart disease.
It is intermediate for the people that don't have heart disease but have risk factors, and that it is particularly low if you are young and healthy. NSAIDs always carry some risk, so people should take the lowest dose for the least amount of time. Жалпы ибупрофенді қабылдаған кезде қауіп, инфаркттың қаупі әр адамда әртүрлі болады. Жүрек ақаулары бар адамдарда инфаркттың қаупі жоғарылай береді. Өте жоғары мөлшерде болса, бізде жүрек ақауы жоқ, бірақ әртүрлі қауіп факторлары бар адамдарда бұл мән орташа мәнге ие болады. Ал сау және де дені сау және өзі жас келетін адамдар бізде инфаркт қаупі, яғни ибупрофенді қабылдаған кездегі инфаркт қаупі оларда әлдеқайда төмен болады. Жалпы қабынуға қарсы стероидты емес препараттар үнемі белгілі бір қауіппен бірге жүреді. Сондықтан барлық адамдарға оларды аз мөлшерде және аз уақыт аралығында пайдалануды ұсынамыз. And thank you very much for listening to us. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Біз болдық.